Donbass'a baram dep bası dauga kalgan adaylık Azamat Musagaliyev. Endi Kazakstan'a ötetin Kamyzak tobunun konserti ne bolmak? Körgümüz gelmeydi dep. Aşınıp oturgan otandaşlarımız olarda elge kirgize mi? Osu jaylı sälden keyin Massaget arnasına tirkelip videonu dostlarınızbın bölüsiniz. Jogarı Liga 2015 чемпиондары Kamyzak tobunun müşesi тележүргүзүүчү Астрахань облусунун туумасы Азамат Мусагалиев Донбасстын азат этилгенине 80 жыл толууна орай Саур Магила мемориалдык кешенинде өткөн концертке катышып жұртчылыктын сынына калды. Әзілкеш үчүн адамдын күлкүсү нагыз марапат. Көзү мен жүрөгү мен күлөтүн адамдарды кездестирсек, бул өтө шабыттандырады. Сондуктан мен аларга көп рахмет айтамын. Бүгүн алар мен әңгмелесу өте керемет болды деген Мусагалиевті желі қолданушылары Орысқұл Азамат концерттерін өткізбеу керек, қуып жіберіп, елге кіргізбеу қажет деп жазғаны сол еді. Актер пікір қалдырудың барлық желден өшіріп тастаған. Қазақтар неге жақтырмай жатыр десеңіз, Азамат Мусагалиев Астраханьда туылған адайдың баласы. Е, дәл солай 12 ата байылдан тараған адайдың баласы. Бұл жайлы сәлден кейін, құрметті көрермен, біздің кешегі жаңалықтарды көрдіңіз бе? Көрмеген болсаңыз, сілтеме арқылы өтіп, Қазақстан құрамасының жеңісті матчын көріп шығыңыз. Сонымен, адай баласы Азамат Мусагалиев 1984 жылы 25 қазан Ресейдің Астрахань облысында дүниеге келген. 16 жасында әкесінен айырылған, 2008 жылы отбасын құрған. Kamyzak тобының 5 қазанда Алматыда, 7 қазанда Астанада концерттері жоспарланған. Олардың кешіне бару үшін артқы қатарға 12 мың, ал алдыңғы қатарға 40 мың теңге төлейсіз. Донбастың азат етілуі мерекелік іс-шарасына барғаннан кейін әзілкешті елге кіргізбеу туралы әртүрлі петициялық топтар пайда болды. Біз қазақстандықтар егемен ел Украинаға қарсы агрессияны қолдайтын адамдарды елімізде көргіміз келмейді. Біз бейбіт еліміз, бейбіт халықпыз деп жазған петиция авторлары. Дегенмен әзірге бұл концерттің өтпеуі туралы ешқандай мәлімет жоқ. Өзекті тексерілген ақпаратты Массагет сайтынан оқи аласыз. Біздің арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Себебі ел және әлем жаңалықтары дәл осы арнада.